In. И барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Ұлан. Бүгін мен сіздермен бірге Майнкрафт ойынынан бір күндік выживание ойнайтын боламын. Міне, уже бастап кеттім. Өзіме ресурстар дайындадым. Дайындадым дегенде, қаздым енді. Ойлап қалмаңыздар, креативтен алып алды деп, ондай емес. Міне, енді бастала сала булыжник қазып бастадық. Енді бұл өзімізге керек болады, сондықтан қазып жатырмын. Міне, уже бір шахта тауып алдым, уже қасымда железо бар. Железо бар, кішкентай бір шахта екен. Сондықтан біз қазір қазып аламыз. Сол бүгін бір күндік выживание түсіріп тастайын деген ой келді. Енді ұзақ болмайды, енді айтқанымдай, бір-ақ күндік выживание. Бірінші тас кирка аламыз, қылыш, балтаның керегі жоқ болды, достар. Енді железо қазып аламыз. Өйткені железо ең керек зат. Керек руда деген зат деп қойдым ғой. Өйткені алмаз кездесіп қалса, железо, железный кирка керек болады. Алмаз кездесу екі талай ол. Өйткені мен бүгін шахтаға барам ба, бармайын ба ойланып отырмын. Енді тағы да келесілерде выживание болады. Сол кезде егер не десе, шахтаға бар десеңіздер, баратын боламын. Қазір қайда кетті? Мен мынаны қойып алайын, мынаны балықтың орнына. Өйткені балық керек емес әзірше. Ол біздің алғашқы тамағымыз. Қалайсың, братан? Қош бол, братан. Вау, шахта бар екен мына жерде, достар. Мен бұны көрмедім. Кейін кіреміз, достар. Қазір бізде не? Мен жаңа мындай су асты зомбиін көріп қалдым. Қазақша айтқанда, сол су асты зомбиіне барып өлтіріп, трезубец алып қайтайын. Қазір, достар, күте тұрыңыздар. Менде қатып жатса, кешіріңіздер, қуып қатып жатса, өйткені кішкене бұл версия менің телефонымда қатады. Ондай ренжімеулеріңізді сұраймын. Міне, менің айтқаным мына зомби әне тұр ғой. Сол зомби бері кел, бері. Өлтіре бар ғой. Ой, өкінішке орай, дым шыққан жоқ. Воу, бері кел. Бұның да қолынан дым жоқ екен, сондықтан бұны да жай ғана өлтіре саламыз. Ей, келсейші бері, мен баруым керек па саған? Ой, зомбидің еті шыға береді екен, достар. Бізге андай трезубец бар керек. О, трезубец. О, трезубец бар. Осыны өлтіру керек, достар, бізге. Осыны өлтірсек, төрт трезубец шығады, достар. Давай, давай, өлтір, өл, өл, өл. Давай, давай. О, трезубец. Қане трезубец? Мынау енді алынбайды. Аламай. Алынбайды екен, бізге трезубец жора түспеді. Сондықтан бізге керек емес. Мен ағаш өзім қазып қойдым, видео басталмастан бұрын дайындап. Үй саламыз ба, білмеймін, қыдырам ба. Жай аралап жүре берейікші бүгінгі серияда. Үй салудың қажеті жоқ. Е, шахтаға түсеміз ба? Жай шахтаға түсейік, жа, достар. Шахтаға түскен өзіңе пайдалы заттарды тауып аламыз. Не өзен қасында? О, шахта, блин, шахта емес. Лақтырып кетті бізді, өкінішке орай. Ах, бізді лақтырып кетті. Шыға алмаймыз. Өмірдің мәні кетіп қалды. Нет. Шынымен лақтырып кетіпті, мен бұл ойламап едім. Қайталан шыға береміз енді бізде. Ондай бір күндік выживание болғасын, кішкене көбірек түсірейін деген ойым да бар. Енді бір күндік выживание болғасын, енді бір тағы оны да бір минут түсіріп қойсаң, ешкімге ұнамайды ондай видео, сондықтан маған өзіме де ондай бір-екі минуттық ондай аз нелер болмайды, ұнамайды. Өзіме андай бір 15-20 минуттық нелер ұнайды, бірақ мен өйтіп түсірмеймін. Міне, о, угольдарды қазып алайық. Железо қайнатуға керек болады бұлар. 5 талдай болса да қазып алайық. Сіздерге енді ондай қазған ұнамайтын шығар. Түсірген, қазған түсіріп болды, онда осы жетеді деген ойдамын. Мен мына шахтаға түссек пе екен? Түсейік, жарайды. Факел ма демей? Факел қолымда екен ғой. О, железо. Кел бері. Сен маған керексің. Міне осы железолар. Осыны қазып аламыз. Осындай бұл шахтаға түсейік шынымен. Бұндай не қылып тұрған жоқ, басқа заттар жағып тұрған жоқ. Тупик емес па ана жақ? Тупик екен ғой. Ар жаққа барамыз онда. Вау, кішкене норм шахта екен. Сиырдың дауысы шығып жатыр. Шығып жатыр. Сіздерге естіле ма, естілмей ме білмеймін. Бірақ маған жақсы естіліп тұр. Не, нет. Қаш, қаш. Нет. Жүгір. Жүгір, нет. Келе жатыр ма олар әлі? Жатқан жоқ екен достар. Короче, шахтаға кірмей ақ үй сала салайықшы. Менде у меня ештеңе жоқ. Сондықтан қазып шығамыз. О, қазылды. О, төменде шахта бар екен ғой достар. Бірақ біз шахтаға кірмейміз деп келісіп алдық. Бүгіндікке онда үй жасайық достар. Әдемі емес, мен әдемі емес, коробка жасай саламын мен. Жаңадан, енді жақында жаңа выживание бастайын деп отырмын. Сол егер выживание бастағанды қаласаңыздар, лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Осы видеоға бір 7 ма, 6 ма лайк болса, мен ол выживание бастаймын. Сондықтан тез-тез лайкты басып-басып жіберіңдер. Не, бір ашық жер тауып алайық. О, менің алғашқы үй жануарларым. Бірақ мен оларды асырамаймын. Асырауға қаржы жоқ менде. Өзім үй жасай алмай жүрген кезде. Блин, қуып жатыр менің Майнкрафттың телефоны. Оны ренжімеңіздер. Ондай болып тұрады деген ойдамын. Овечка, кел. Тоқта, бұны біз. Осы жерлерде жүре тұр мен қазір. Үйге үй жасап, екеуміз сол жерде тұратын боламыз. Верстагым қайда менің? Верстакпен достар. Үй жасайтын боламыз, боламыз. Қазір достар міне бәрін доскаға айналдырып алайын. Мен бұны әдемі қылып жасамаймын енді. Орташа коробка жасай саламын. Өйткені бір күндік выживание ондай керек емес деп ойлаймын. Блин, бізге булыжник керек екен ғой. Қазір достар мен бір өзіме жететіндей қылып не жасап ал, не қылайын. Кездесетін боламын. Міне достар, мен өзіме керекті, өзіме жететін булыжник тас, яғни қазақша айтқанда жинап алдым. Енді үй салуды бастайтын боламыз. Қазір мен қолыма алып алайын бүкіл нелерді. Бізде мына жерде моб спавнизация етілмей. Короче, моб, осы жерден, осы жерде пайда болмас үшін өйстіп факелдер қойып қояйық. Енді үй салуды бастаймыз. Мен кішкентай ғана жаңағыда уже үшінші рет пе, төртінші рет пе айтып жатырмын. Кішкентай ғана коробка сала саламын, өйткені маған керек емес. Бір-ақ күндік выживание. Сондықтан бір-ақ күндік выживанияға ондай үлкен керемет үй керек емес. Егер сіздер выживание баста деп комментария жазып жатсаңыздар, бастаймын. Блин, достар. Неге сен сондай малсың, а? Қайда ана крипер? А, өліп қалған екен ғой, айтпақшы. Мә, малсың ғой, крипер тұр ғой. Бір ұрып жылатсаң, жылата алмайсың да. Енді қазір түзегім келіп тұрған жоқ, біраздан кейін өзім түзеймін. Үй салып болғаннан кейін. Видео ұзақ болып жатса кешіріңіздер енді. Бірақ өзіме ұнайды. Сіздерге ұнамауы мүмкін, өйткені өте ұзақ болып кетті. Үй салып болған соң аяқтаймыз. Қазір үй салып алайық. Үй салып, үйдің фундаменті болды. Полын білмеймін. Енді қалған доскамен салып тастаймыз. Менде терезе де болмайды деген ойдамын. 3, 4. Маған 4 блок жетеді. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Санамай ақ қояйын, сала берейін. Жақында қандай не бастайын, сол выживание. Өзім де атын қандай атпен бастайтынын білмей жатырмын. Енді кішкене ұзақтау болып кеткен сияқты. 10 минут, 10 минут болды уже. Және біздің үйдің қасында шахта бар екен, жаңа бұл жеріне жинап жүріп көріп қалдым. Егер келесі бөлімін түсір десеңіздер, түсіремін. Бірақ бір күндік қана выживание болды. Қазір осы үйді полный аяқтайын. Сол кезде бітіретін боламын. Уже менде чё-то бұл видео үй бұл неде? Үй аяқталмай қалатын сияқты, достар. Аяқталмай қалса кешірім сұраймын. Әне уже бітті. Тура жетті. А жоқ. Достар, 64 бір стак не бар екен. Короче, мына ортасына өзім не жасап қояйын. 1, 2, 3, 4. 2 қатар болды. Құлаймын. Нет, 2 қолым сындырып алдым. 1, 2. 3 болып кетті, достар. Мына жаққа 3 қыла салайықшы. Тең болмаса, тең болмасын. Міне болды. Енді менің енді есікке болатындай өстіп жасай саламыз. Полын енді ағаштан жасайтын шығармын. А міне өстіп ағаштан жасай салады, доскадан. Ей, факел. Болды. Қазір керек емессің. Ағаш экономдау үшін, достар. Өстіп верстак төменге қойып қойсыздар. Егер жетпей жатса. Мен өстіп көп выживанияда өстіп қоямын. Ағаш енді жинағым келмейді ондай. Жетпей қалып. Нет, өкінішке орай қараңғы болып қалды. Блин, балтамыз бар екен ғой. Міне, почти аяқтап қалдық енді. Міне, аяқталды. Өстіп қайтадан қойып қоямыз да. Ағашқа тура жететін. Ё-моё, достар. А где ағаш? Мына жақта емес пе? Бәсе, міне. Ағаш істе. А, есік істедім де. Қазір, достар, күте тұрыңыздар. И, достар, енді қош, бүгінге видео осы. И видеоны ұнаса лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Бүгінге осы. Қош, сау болыңдар, достар. Всем пока.